Бәрін сәлем, достар! Сендермен бірге Имани Қазақ. Достар, маған Мортис түсті. Мында мына 30 кристалдық большой ящикті аша салғанмын ғой, Мортис сразу түсті. Достар, мен видео түсіре алмадым, өйткені Мортис түскенде кенеттен түсіп қалды өзі. Достар, мына кланға кіріп кетіңіздер. Мен бұл мен аштым, мынау менің екінші аккаунтым, танысып қойыңыздар. Анау менің бірінші аккаунтым. Достар, көп созбай Мортиспен ойнайық. Маған 9 мамырға подарок болып түсті Мортис. Так, не ойнасам болады? Жоқ, мен Brawl Ball ойнаймын. Достар, кеттік. Достар, енді менде интернет қатты мықты істеп тұрған жоқ. Достар, маған көріп тұрғандарыңыздай қылық тиіп қалды. Т т т т конточек. Т, өлтіріп тастай берді ғой осылар. Так, кеттік, кеттік, кеттік. Ойбуй. Молодец. Биби, Кирилл атты Биби гол салып берді бізге. Рахмет сол үшін оған. Давай, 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 давай. Ай, ай, блин. Мен шынымды айтсам, Мортиспен күшті ойнауға білмеймін. Міне, кетіп бара жатырмын. Молодец, Кирилл деген Биби екі голды да бізге салып берді. Сол үшін оған рахмет. Қараңыздар Мортисқа. Бойы дәу, ұзын 5 метр. Уже мен онымен 32 кубок жинадым. Кирилл, кешір мені, бірақ мен сенімен ойнай алмаймын. Так, бізде 10 100 кубок. Ровно. Да, интернет қатты нормально емес. Ой, қайда кіріп кеттім? А, достар, менде 29 боец. Достар, бұл менің боецтар рекордым. Так, клуб. Тағы бір катка ойнап жіберейін. Роботубка. Кеттік. Енді маған роботубка ұнайды. Ойнағым келеді. Мына ықылық бәле болды уж. Ту-ту-ту. Біздің мынауымызды жарып жібермесе болды. Мыналар фук, фук, ойбуй. Фук, фук. Ой, мен тупить етіп кеттім вообще. А, өлейін деп қалдым. Мортиспен негізі не нормально роботубка ойнаған. Бізде тек қана Леон атты Тара күшті ойнап жүр. Ал мен деген кәдімгідей қаңғырып. Сообщениялар келіп жатыр, сообщениялар. Кетіңдер, керек емессіңдер олар бізге. Давай. Ай, талап тастады ғой бізді. Достар, мен кішкене болсын ауырып жатырмын. Ой, мен өлтіресіңдер ғой қазір. 888 ақ қуат. Алтыншы волнаға жеттік. Фук, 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 фук. Өлтірдім. Ай, Тара. Тара уже. А, большой роботқа келген кезде мен өлем. Осылай өле берем. Сондай біреуін мен. Мен роботубка дұрыстап ойнай алмаймын ба? Е, кете, неге біздіңкіне тиісіп жатсың? Ай, дәуде. Мынанда большой робот жүр. На, на, на. Дәуге жабылу болып жатыр бізде. Мыналар мықты ойнап жатыр, әсіресе Леон атты Тара. Да, хш, хш. Ойбуй, не істеп кеттім мен? Мен жаман тупить етіп жатырмын. Короче, бізде шанс жоқ, шанс жоқ болып жатыр. Че-то шанс, білмеймін, шансты білмеймін. Шанс болса жақсы. Такс, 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 такс. Да, мен бұл ойында тупить етіп кеттім. Достар, көрген Көргендеріңіздей, мен тупить етемін Мортиспен. Негізі робот Мортиспен ыңғайсыз. Туф, бірдеме шыға береді. 4 минут. Достар, мен екінші аккаунтымды таныстырып кетсем, бұл аккаунтта мен тек 3-ке 3 ойнайтын боламын. Көрдіңіздер ма? 216 побед 3-ке 3-тен. Одиночныйдан 2, парныйдан 4. Ал сіздермен болған Имани Қазақ. Ойбуй. Каналға тіркеліп, ойбуй, не істеп кеттім? Каналға тіркеліп, подписаться етуді ұмытпаңыздар және лайк басыңыздар. Ал сау болыңдар.